сіздермен қыз-келіншектер. Қазір мен сіздерге өзімнің 5-ке бөлу әдісімен бөлісемін. Ең бірінші бесіңізді аластап аламыз, оның алдын ала аластадық біз. Және міне зәр шығаратын тоспақты байлап қоямыз. Бас жағына қайшы немесе құраңықтар салып қоямыз, баланы жөңкерулерден сақтау үшін. Содан кейін көрпемізді жаямыз. Жастығымызды жаямыз. Және қол-аяғын денесін орайтын жөргекті төсейміз. Баламызды бесігімізге жатқызамыз. Құйрығы ойылып кетпеу үшін шүмегімізге жақсылап мақта салып қоямыз. Шүргемізді аяғымызға ораймыз. Еске жатқан баланың аяғы түзу болып өседі. Тізесін мықтап байлаймыз. Қол бағында қолына жақсылап байлаймыз. Бесікке жатқан бала таза болады. Берілетін алғашқы тәрбие осы бесік жыры әлди-әлдинен басталады. Бесікке жатқан баланың ұйқысы тыныш, желдің өтінен, желдің сызынан нағыз қорғаныш деп білемін бесікті. Ары қарай балапанымызға бесік жырын айтып ұйықтатамыз. Әлди, әлди, әлди-ау, әлди, әлди, әлди-ау, сақта туған далаңды, тілің, салтың, санаңды, әлі-ақ өсіп ер жетіп, қуантарсың анаңды. Әлди, әлди, әлди-ау, әлди, әлди, әлди-ау, әлди, әлди, әлди-ау, әлди, әлди, әлди-ау. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Қымбат Ақылбайқызы.